Аққулар келіп балапан шығарады осы жерге. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Достар, қалайсыздар? Так, бүгін 4-ші күн. Егу керек. Малды қарап шықтым. Айдаға барып қалмайын бұйырса. Бағырлай дейтін канал. Осы жерден су ішіп жатыр ғой. Мал. Қамыс. Қалың. Қораның іргесіне келгенде әбден атаман сол баяғы әніне қайта басты. Арасында бір тимей кететіні бар ау деймін осының. Міне достар, мынандай шөп өскен айналаға. Иісі дейтін керім енді. Жусанмен бірге араласқанда бар ғой. Бөлек иіс. Аңқып тұр айнала. Оның бастары ағарып тұрған шөптің бәрі осындай шөп. Қазір қамайын бұйырса егем. Машинка, тұр. Тұр. Маша, тұр. Тұр, Маша, тұр. Тұр. Басылып отырған сияқты. А? Тұр. Аны екеуін сігәнді ұстап қарап жүру керек, екеуін де бір ұстап қарап жүру керек. О, уағалейкумассалам. Қалайсыңдар, братва? Тұр. Тұр. Şöyle dur. Dur ey, şöyle tümüne дейін келіп қылғынады ғой. Dur. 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 Үйлердің бәрі жара болып бітіп қалыпты, нормально. Қайтқан ғой. Несінің астында да бар еді, бәрі қайтыпты. Ауыздары бітіпті, нормально, бұны тоқтату керек сияқты. Жүр. Шығар, шығар, жаңбыр жауып кетті. Соңғы жағынан. Дәл келген сияқтымын. Өтіп кетті.